Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Бүгінгі сіздермен өтетін тақырыбымыз пайда көнемдік сипаттағы қылмыстар деп аталады. Жоспарын жазып қойыңыздар. Бірінші, меншікке қарсы қылмыстардың криминологиялық түсінігі және сипаттамасы. Екінші, пайда көнемдік сипаттағы қылмыстарды жасаушы қылмыскердің тұлғасы. Үшінші, пайда көнемдік сипаттағы қылмыстардың себептері мен негізгі шарттары. Пайда көнемдік сипаттағы қылмыстылық дүниежүзінде кең таралған криминалдық феномен болып табылады. Пайда көнемдік сипаттағы қылмыстылық бұл мүліктік пайданы қайтарымсыз құқыққа қайшы алуын біле тұра ұмтылуына негізделген тұлғалардың экономика аясына қол сұғатын қылмыстық жазаланатын әрекеттерінің жиынтығы болып табылады. Қол шошылық жүзеге асатын экономикалық қатынастардың сипатына қарай пайда көнемдік сипаттағы қылмыстылық келесі түрлерге бөлінеді. Бірінші, меншікке қарсы пайда көнемдік сипаттағы қылмыстылық. Екінші, экономикалық қызмет аясындағы пайда көнемдік сипаттағы қылмыстылық. Үшінші, коммерциялық және басқа да ұйымдардағы қызмет мүдделеріне қарсы пайда көнемдік сипаттағы қылмыстылық болып табылады. Пайда көнемдік сипаттағы қылмыстылықтың жалпы сипаттамасына келетін болсақ, пайда көнемдік сипаттағы қылмыстылықтың көлемі республика бойынша тіркелген қылмыстардың санымен сипатталады. Пайда көнемдік сипаттағы тіркелген қылмыстылықтың дәрежесі коэффициенттен сипатталады. Яғни тұрғылықты халықтың 100 мың есебінде жасалған нақты қылмыстың санымен сипатталады. Пайда көнемдік сипаттағы тіркелген қылмыстылықтың құрылымы ол біркелкі емес, экономика аясындағы қылмыстардың белгілеріне қамтитын әрекеттердің жиынтығын құрайды. Пайда көнемдік сипаттағы қылмыстылықтың қоғамдық қауіп тілігін бағалау әдетте үлкен қиындыққа әкеп соқтырады. Қылмыстық статистикалық саралау тәжірибесінде әдетте осы қасиетті бағалаудың барлық тіркелген қылмыстардың ішінде аса ауыр қылмыстардың басымдылық көрсеткіштерінің динамикасы бойынша жанама бағалау тәсілі қолданылады. Пайда көнемдік сипаттағы қылмыстылық құрылымындағы меншікке қарсы тіркелген қылмыстылықтың басым үлесі шамамен 95% құрайды. Бұл осы аядағы тіркелген қылмыстардың ішіндегі нақты қылмыс тобының басым жағдайын көрсетеді. Меншікке қарсы қылмыстылықтың құрылымында басым үлкен үлеске ұрлық, яғни 77%-ға ие. Ал аз үлеске тонау 8.2%, алаяқтық 5.2%, бөтеннің мүлкін заңсыз иемдену немесе жою 2.9%, қарақшылық 2.16%-ға ие. Экономикалық қызмет аясындағы пайда көнемдік сипаттағы қылмыстылықтың жалпы сипаттамасына келетін болсақ, экономикалық қызмет аясындағы пайда көнемдік қылмыстылығының басым үлесі барлық қоғамдық қауіпті пайда көнемдік қол шығушылықтардың жартысынан кем болмайтын жоғары дәрежедегі мүмкіндікті құрайды. Коммерциялық және басқа да ұйымдардың қызметінің мүдделеріне қарсы пайда көнемдік сипаттағы қылмыстылықтың жаңа түрі. Оның дәрежесі тұрғылық халықтың 100 мың адамының әр біреуіне шаққанда 4.12% құрайды. Пайда көнемдік сипаттағы қылмыстарды жасаушы қылмыскер тұлғасына келетін болсақ, пайда көнемдік сипаттағы қылмыстарды жасаған тұлғалардың криминологиялық суреті 4 белгілер тобымен сипатталады. Бірінші, демографиялық. Екінші, әлеуметтік рөлдік. Үшінші, психологиялық. Төртінші, қылмыстық құқықтық. Осылардың ішінде ең маңыздысы соңғы екеуі. Олардың жиынтығы қылмыскер тұлғасының спецификасын анықтайды. Пайда көнемдік сипаттағы қылмыстарды жасаған тұлғалардың психологиялық белгілерінің қатарына мыналар жатады. Бірінші, пайда көнемдік бағыттылықтың тұрақтылығы. Екінші, пайда көнемдік сипаттағы қылмыстық ниетті күш қолдану тәсілі арқылы жүзеге асыруға дайындық дәрежесі. Үшінші, пайда көнемдік бағыттылықтың немесе оны жүзеге асырудың пайда болуын ынталандыратын ниеттің сипаты. Және төртінші, мүліктік игіліктер айналымы аясындағы адамгершілік құқылық стандарттарға, соның ішінде пайда көнемдік қылмыстарды жасауға қылмыстық құқықтық тыйым салуға қатынасы болып табылады. Күш көрсету арқылы пайда көлемді бағытталу тұрақтылығының критерий етінде қылмыскер тұлғасының 6 түрі көрсетіледі. Бірінші, потенциалды қауіпті емес. Екінші, потенциалды қауіпті.
үшінші потенциалды аса қауіпті, төртінші қауіпті емес, бесінші қауіпті, алтыншы аса қауіпті. Осы белгілер тобына кірмейтін пайда күнемдік қылмыстарды жасаған тұлғаларды аралық түрге жатқызу керек. Пайда күнемдік сипаттағы қылмыстарды жасаған тұлғалардың әлеуметтік рөлдік сипаттамасы келесі белгілерге ие. Бірінші азаматтық, екінші қызметке орналасу аясы, үшінші мамандық, төртінші отбасылық жағдайы. Қарастырылып отырған сипаттағы тұлғалардың әлеуметтік психологиялық сипаттамасы қылмыстық құқықтық тыйым салудың сәйкес білім дәрежесінің бағасын оларға және оларды сақтауға қатынасын қылмысты жасауды әшкерленудің субъективтік қаупін берілгені жазаға қатынасын құрайды. Пайда күнемдік сипатта қылмыстардың себептері мен шарттарына келетін болсақ, пайда күнемдік сипатта қылмыстылыққа әсер ететін жағдайлар өте көп және әр алуан түрлі болып келеді. Олардың ішінде бірінші экономикалық, екінші саяси, үшінші құқықтық, төртінші әлеуметтік психологиялық, бесінші ұйымдастырушы факторлар, алтыншы техникалық факторлар болып табылады. Пайда күнемдік сипатта қылмыстылықтың экономикалық себептері мен шарттарына келетін болсақ, бірінші экономикалық дағдарыс жағдайы тұрғындардың негізгі қажеттіліктерінің үздіксіз тұрақсыздығының негізі болып табылады. Екінші кіріс дәрежесі бойынша тұрғындарды бөлу дәрежесі. Үшінші мүліктік қамтамасыз етілуінің физиологиялық қажетті минимумының негізінде анықталатын тұрғындардың абсолютті кедейлік дәрежесі. Төртінші инфляция, ақшаның құнсыздану процесі. Бесінші жұмыссыздық. Алтыншы артық салық салу болып табылады. Пайда күнемдік сипатта қылмыстылықпен күресу шараларының жүйесіне келетін болсақ, пайда күнемдік сипатта қылмыстылықпен күресудің экономикалық шаралары, жалпы шаралар: а. экономикалық дағдарыстан құтылу. Б. нақты инфляцияның дәрежесін жылына 2-4 пайызға дейін азайту. В. тұрғындарды кіріс дәрежесі бойынша бөлу дәрежесін азайту. К. жұмыссыздықтың дәрежесін төмету. Арнайы шараларына келетін болсақ, құқық қорғау органдарын қылмыспен күресте ресурспен қамтамасыз ету және құқық қорғау органдарына барынша олардың жұмысын бірлесіп істеуіне ықпал жасау. Ал енді осы тақырыбымыздың пайдаланатын әдебиеттеріне келетін болсақ, оларды жаңағы Алауханов, Алмаш Шоқмағали, Қайыржанов, Елеген ағайларымыздың кітаптары және басқа да жаңағы қылмыстық кодекс бар, осыларды түгелімен қолданыңыздар. Құрметті студенттер, келесі тақырыпта кездескенше сау саламатта болыңыздар.